Суретші керемет шеберлікпен салған портреттегі сұлу бозбалаға тамсана қараумен отыр. Өз өзіне риза болып отырғаны жымиясынан ақ көрініп тұр. Бірақ ол аяқ қасынан атып тұрып, бетін алақанымен жаба қойды. Бейне көз алдынан өтіп жатқан таң тамаша түсі көзден ғайып болып кетпесе екен дегендей. Бұл сенің ең үздік жұмысың, Безел. Бар жұмыстарының ішіндегі ең теңдессі, деп қойды ақырын лорд Генри. Мұны келесі жылы міндетті түрде Гравинордағы көрмеге жіберу керек. Академиядағы жіберу туралы ойлап та қажеті жоқ. Тым үлкен ғимарат, әрі ол жерге кім көрінген келеді. Қашан келсеңде адам қожынып жүреді. Тіпті картиналардағы еркін қызықтыға мүмкіндігі жоқ. Әйтпесе, картиналардың көптігінен ақ алып жүре алмайсың. Адамдарға да қарауға мұршан келмейді. Біріншісі тіпті жағымсыз, екіншісі одан өткен. Жоқ, бәрінен дұрысы Гравинорға жіберу. Ал мен бұл картинаны ешқайда жіберейін деген ойым жоқ, деді суретші басын шалқайта сілкіп қап. Бұл қалағына кезінде Оксфорд университетіндегі оқып жүргенде достары талай күлген. Жоқ, бәрібірде ешбір көрмеге жібермеймін. Әйтпесе, картиналардың көптеген ақ алып жүре алмайсың. Адамдарға да қарауға мұршан көрмейді. Біріншісі тіпті жағымсыз, екіншісі одан өткен. Жоқ, бәрінен дұрысы Гравинорға жіберу. Ал мен бұл картинаны ешқайда жіберейін деген ойым жоқ, деді суретші басын шалқайта сілкіп қап. Бұл қылығына кезінде Оксфорд университетіндегі оқып жүргенде достары талай күлген. Жоқ, бәрібірде ешбір көрмеге жібермеймін.